таңғы шайымызды осылай асықпай ішкенге не жетсін. Шай іштем көңілім жай дейді қазақ халқы. Жалпы шай дегенде жан бар ма шіркін? Әлем халықтарын ішінде нөмір бірінші шай ішуден орналатын қазақтар десем қателеспеспін. Неге десеңіздер, біз шай ішу ғұрпынан ағылшындардан бірде бір қалыс қалмаймыз. Шайдың біз білетін бірнеше түрі бар. Таңғы шай, түскі шай, кешкі шай, бестің шайын қалай ұмытып бара жатырмыз. Жиынзе ең соңғысы өзіміз отырып шетін шай. Қалжыңға құрметті көрермен, олай болса дәл осы шайға байланысты, шаймен отырып асықпай, жейтін тәттіні Шолпан ханыммен бірге дайырлаған болатын біз. Тағамтайым Айдары сөйлесін. Ардақты ағайын, қайырлы таң баршаңызға, сіздермен бірге Атырау таңы бағдарламасы және де мен Азиза Насимуллинам. Бүгін біз Шолпан ханыммен кереметті үй жағдайында дайындалатын тәттіні бірге жасайтын боламыз. Шолпан ханым, енді өзіңіз бастап құрамды таныстырып өтсеңіз. Енді бұл дейтін өте тез, өте оңай дайындалатын, қол жетімді. Өйткен себебі, мысалы, астық бірінші керек бізге. Бәрі адамның үйінде астық бар. Жұмыртқа екі, дана жұмыртқа бар. Қаймақ бір стакан варенье, бір стакан песок, екі чайная ложка, пищевая сода. Аха, бары осы, я біздің керек құрам. Керегі. Тамаша, олай болса, іске кірселеге. Ал басталық. Шолпан ханым, енді егер қарсы болмасаңыз, сіз дайындай беріңіз, е, дайындай берейік барлық құрамды. Мен сіз сұрағым бар. Жалпы енді өзіңіз аспазсыз, е, оқығансыз мамандығыңыз бойынша. Бұл аспаздықтан бөлек құрамыз бос кезде. Немен шұғылданғанды жаныңыз сүйеді? Енді біздерде қазір осындай мықты қазақтың салт дәстүрлері, мысалы, ұмытып бара жатқан салт дәстүрлері бар. Солардың бәрін бізде қазір дәріптейміз. Мен сондай қоғамдамын. Дәстүрге жоқ қазақ аналары. Негізі оның бәрін мені басқарып отырған. Айнұр Жүгінісова. Астанада өздеріміз. Ақшаулықты аналардың ұйымы дейсіз ғой. Ұмытып бара жатқан біздердің дәстүрлеріміздің бәрін сол ұйыммен, қоғаммен біздер дәріптеп жатырмыз. Тек қана аспаздық емес, сонымен қатар қоғамдық өмірде де белсенділік танытамын десеңізші. Ол енді жаңағы не емес қой біздерге. Ешқандай неге жатпайды ол. Тек белсенділер ғой болды. Өз еркімен еріктілер тобы дейсіз ғой. Еріктілер тобы, иә. Мінекей құрамдарын бір-бірінен қосып жатырмыз. Бір үлкен табақ алып, барлығын араластырсаңыз болады. Құрметті көрермен, көптен күткен бізде өте дайындалуы тез әрі жеңіл. Шолпан тортымыз әзір. Бұл торттың аты Шолпан дейтін себебіміз Шолпан ханымның төл туындысы, авторлық туындысы, сол себепті Шолпан дейтін атау берді. Сонымен біздің қорытынды сөзіміз, астарыңыз дәмді болсын.